Баршаңызға қайырлы күн! Менің есімім Арайлым. Сіздерге Атомидің бестселлері Химахимді таныстырғым келіп отыр. Химахим кез келген атомилық таныстыруы керек, таныстыруға міндетті өнім деп айтар едім. Себебі қазіргі кезде әлем бойынша номер бірінші сатылымдағы желілік маркетингтің өнімдерінің қатарында тұр. Неге бұл біздің бестселлер, неге ол Атомид Химахимі бірінші орынға шығып кетті? Себебі Химахимнің қазіргі кезде еш жерде аналогы жоқ. Химахим сияқты ағзаға жаңа иммунитет беретін және де ағзадағы кез келген инфекциялық аурулармен, әртүрлі ауыр дерттермен күресетін және де тез нәтиже беретін өнім жоқ. Негізінде құрамындағы үш негізгі компонент ол сәлдегүл, сағал және де аю балдырған. Осы үш шөп Кореяда өседі және де бұлардың адамның ағзасына беретін пайдасы орасан зор. Химахимнің негізгі аудармасы ол таза қан дегенді білдіреді. Яғни Химахим біздің ағзамызға түсіп, қанымызды тазарту арқылы бізге жаңа иммунитет сыйлайды. Сондықтан да біз кез келген ауруға төтеп беруге мықты иммунитетіміз болады. Және де айта кететін нәрсе, Химахим бұл дәрі емес. Сіздер ойлап отырған шығарсыздар, егер кез келген аурумен күресетін болса, ол дәрі шығар деп. Жоқ, бұл БАД өнімі және де иммунитетті көтереді. Яғни кез келген ауруды адамның ағзасы өзінің күшімен, өзінің иммунитетімен жеңетін болады. Осындай Химахим бізге мүмкіндікті беріп отыр деп айтсақ болады. Және де Химахимнің шығу тарихына келетін болсақ, Химахим негізінде Корея Республикасының атом энергетика саласында жұмыс істейтін жұмыскерлердің өмір сүру жасы қысқарып, ауырып қалып, тез қайтыс болып жатқандықтан, жедел арада бір іс қолдану керек, бір нәрсе шығару керек деп осы Химахимді шығарған болатын. Ол 1997 жылы осы Кореяда сатылымға шықты. Ал бірақ атом энергетика саласындағыларға алынғанмен, олар жақсы нәтиже көргенімен, Химахим складта, Атомидің Колмар заводында біраз уақыт тұрып қалғандықтан, оны қайтадан шығармай қойды. Жылына 500 ғана данасы сатылған екен. Ал біздің председатель Пак Хангель Химахимнің осындай мықты өнім екенін көріп, Колмар заводына келіп, «Мен осы өнімді жылына 10 мыңнан көбін сатып беремін, барлығын сатып тастаймын» деп Колмарға уәде берген. Және де солардың сенімін алып, Химахимді сатып тастағаннан кейін барып Колмар заводы Химахимді Атомидің негізгі өнімі ретінде сертификат берген. Яғни қазіргі кезде сондықтан да Химахим тек қана Атомида сатылады. Және де Химахим алғашқы шыққан кезінде ішінде небәрі 30 ғана дана болған. Химахимнің данасы осындай кішкентай, осындай коробочкада болады, қорапта. Ішінде 6 дана және де осындай сұйық күйде. Бұны ішуге өте ыңғайлы, суға араластырып ішуге болады немесе өзін ішіп, артынан су ішіп жіберуге де болады. Жаңа басында айта кеткендей, ішінде 30 дана болған. Ал Химахимді Пак Хангель «Мен жылына 100 мың данасын сататын болсам, сіздер қандай бағада бересіздер?» деп Колмар заводымен келісіп, бірінші 42 данаға көбейткен, 48 данаға көбейткен, сосын 54 данаға, ақыр соңында 60 данаға көбейткен. Міне, осылай ішінде кішкене қорапшалар салынып келеді. Және де сол 30 қорапша кезіндегі бағасы мен қазіргі 60 дана кезіндегі бағасы бірдей, ешқандай бағасы көтерілмеген және де миллиграммы азаймаған. Басында 20 миллиграмм болса, қазір де 20 миллиграмм болып қалды. Ал Химахимнің қандай пайдасы бар? Химахим бірінші кезекте біздің қанымызды тазартатындықтан, біздің жүйке жүйемізді тыныштандырады, біздің иммунитетімізді қалыптастырады, НК клеткаларымыздың жақсы жұмыс істеуіне көмектеседі. Ал НК клеткалар дегеніміз ол біздің бас сүйегіміздегі жаңағыдай күресетін, инфекциялы жасушалармен күресетін клеткалар. Олар бізде болуы өте маңызды, себебі қазіргі кезде экология әртүрлі, жейтін тамақтарымыз 100% табиғи болмағандықтан, бізге міндетті түрде мықты иммунитет керек. Және де Химахимнің осы рекорд жасағаны 2020 жылғы ковид 2019, ковид 19 ауруында бізде 10 мыңнан астам адамның Денсаулығын сақтап қалды, өмірін сақтап қалды және де денсаулығын антибиотиксіз сақтап қалды. Хемохимді ішкен кез келген адам жақсы нәтиже көреді және де өзінің нәтижесімен қуана қуана бөлісіп жатады. Осылай да біздің Атомиға келетін адамдар көп. Яғни Хемохим кез келген адамның жүрегін жаулаушы. Және де қазіргі кезде емделмейтін қант диабеті, онкологиялық аурулар және де алопец, яғни витилиго аурулары Хемохимнан емделіп жатыр. Осындай керемет нәтижені біздің өніміміз көрсетіп жатқандықтан, қазіргі кезде бестселлер және де әлемдегі бірінші орындағы сатылымдағы өнім болып саналады. Сондай ақ Атоми Хемохимі тек қана ауыратын адамдарға ғана емес, қан қысымын реттегісі келетін адамдарға, жүйке жүйесін тыныштандырғысы келетін адамдарға және де ұйқысын тыныштандырғысы келетіндерге, шаршап, стресс алып жүргендерге, денсаулығын көтергісі келетіндерге, сондай ақ спортпен айналысатын және де офиста көп отыратын жұмыскерлерге таптырмас өнім. Яғни Хемохимнің бізге беретін пайдасы сансыз, шексіз және де кез келген ауруды біздің организміміздің жеңіп кетуіне көмектеседі, себебі бізге жаңа мықты иммунитет қалыптастырады. Міне, осындай керемет өніммен мен мақтанып айта аламын. Және де өнім сіздерге қызықты болатын болса, өнімнің тағы да құрамын білгілеріңіз келсе және де маған басқа да сұрақтарыңыз болатын болса, менің осы Инстаграм парақшама немесе WhatsApp номеріме жазсаңыздар болады. Мен сіздерге қуана қуана жауап беремін. Келесі кездескенше сау болыңыздар!